Елдегі соңғы жаңалықтар, актуалды ақпараттар, өнертапқыштар мен талантты жастар. Мемлекеттің беретін мүмкіндігімен жетістікке жеткендер. Міне, бұл біздің тілшілер талқылайтын тақырыптар. Армысыздар. Әлемдегі ең жайлы жер, ең жылы ұя қайда екенін білесіз бе? Ол жерде ішкен тамақ та дәмді, ұйқың да тыныш, ол алтын діңгек, ол қасиетті ошақ, ол өмір бұлағы, тіршіліктің тұрағы, иә, туған үй. Әр адамның өз үйі, әр отбасының өз қонысы, әр ауылдың өз ордасы болады. Әркімнің өзі туып өскен үйінің әр бұрышы мен әр керегесі, әр терезесі сондай ыстық, сондай жылы, әрі шуақты. Хан сарайында өзге біреудің үйіне барса да, қонысы жақын көршінің үйіне кірсе де, өз үйі өлең төсегінде болмаса анық. Алайда бүгінде бұл қағида бұзылғандай. Өз үйі өлең төсегінің болуын арманда жүрген қазақ көп. Баспана бас ауыртатын тақырып қайналды. Бұлдан қалмай бір шаңыраққа қол жеткізуді арманда жүрсеңіз, таразы ғарптесім Гүлдана дайындаған мына пайдалы ақпаратқа зер салыңыз. Халықты үймен қамту қашанда өзекті мәселелердің бірі. Жамбыл облысының тұрғындарына арналған бір емес бірнеше ипотекалық бағдарламалар бар. Бүгінде шаһарда баспанаға деген сұраныс көп. Нақтырақ айтсақ, 21286 адам кезекте тұр. Жас отбасы Дәурен Доғдырбай мен Адырысбек Шаризат та өзгелер сынды өз үйі өлең төсегінің жеке шаңырағының болғанын армандаған. Екеуі де журналист. Әкімдікке кезекке тұрайын десе тілшілік қызмет еш санатқа жатпайды. Содан былтыр өңірлік әулиеата жастар бағдарламасы шыққан анасынан естиді. Ести сала бірден құжат жинауға кіріседі. Жолдары болып бүгінде олар үш бөлмелі пәтерде тату-тәтті ғұмыр кешіп жатыр. Алған кезде қатты қуандық. Сол кезде сол шыдағанның арқасында ғой, енді бұның барлығы бірінші алла, одан кейін сол жүгіріп, бірігіп, соның нәтижесінде жеткендіктен енді өте қуаныштымыз. Бұл үйді біз көп күттік, біраз жүгірдік, анда жүгірдік, онда жүгірдік, документтерін жинау өз қиын болды, бір айға жуық уақыт кетті. Тіпті сол кездері жоқ қолды сілтеп жіберіп, үйден бас тартатын да жағдайлар болды. Бірақ енді сол кезде бір банктен одобрение болып қалып, сонымен бірден жүгіріп осындай бір үш бөлмелі пәтерден неге сатандық азғана уақыттың ішінде. Енді бұл енді біздің 22 жасымызда жеткен бір үлкен жетістігіміз деп ойлаймын. Әуелі алланың арқасы, биыл енді осында тұрып жатқанымызға 6 айдан асты. Енді осы әулиеата жастар бағдарламасын ойлап тапқан кісілерге, осыны іске асырған, жүзеге асырған кісілерге үлкен алғысымызды айтамыз. Енді облысымызда біз ғана емес, бізбен қатар бірнеше жастарда өз осы бағдарламаның игілігін көріп жатыр. Дәуренен Шаризат сынды 120-ға жуық жас азамат әулиеата жастары бағдарламасының игілігін көруде. Бұл тек Жамбыл облысының 35 жасқа дейінгі тұрғындарына 10% алғашқы жарнамен 15 миллионға дейін 5%пен берілетін несие. Айтпақшы, әулиеата жастары биыл да өз жалғасын табады. Бұл жергілікті әкімдік пен отбасы банкінің біріккен жобасы. Оны іске асыруға биыл 2 миллиард қаражат бөлінген. Нәтижесінде шамамен 110-120 адам баспаналы болады деп күтілуде. Өңірде одан басқа да мемлекеттік және нарықтық бағдарламалар бар. Бұл жылға біз жергілікті атқарушы органмен шамамен 1,5 мың кемде 1,000 пәтерге конкурс жоспарлап отырмыз осы жылға. Сол себептен жалпы Жамбыл облысының тұрғындарына айтатын, егер де кезекке тұратын болса, осы мүмкіндікті пайдаланып қатысу керек. Жалпы аймақта 21 мыңнан аса азамат баспана кезегінде тұр. Оның 9 мыңға жуығы әлеуметтік жағынан қорғалған азаматтар. 3 мыңнан аса көпбалалы отбасылар болса, 6446-сы бюджет қызметкерлері. Былтыр 23 жылы осы кезекте тұрған мұқтаж жандарға 68 пәтер бөлінген. Биылғы жылға да бүгінгі күнге дейінгісі 68 пәтер бөлініп отыр. Осы бөлінген 2 жылдық есептің ішінде 108% әлеуметтік осал топтарды тұрғын үй мәселесін шешу аясында екінші нарықтан сатып алу жоспары мен 108 пәтер бөлінді. Алдағы уақытта әлі 92 пәтер сатып алынып беру жоспарда тұр. Одан бөлек 15-ші мөлтек ауданындағы тұрғын үй салынып бітсе, қосымша 240 адам биыл баспаналы болады. Әкімдікте кезекте тұрғандар үшін мемлекеттік нұрлы жер және бақытты отбасы бағдарламалары бар. Талаптарына келсек, нұрлы жер мен барлық санаттағылар 5%-бен 19 жылға дейін үй ала алады. Алғашқы жарна 10%. Жамбыл өңірінде үйлер 160 мың теңге шаршы метріне деп есептелген. Ал бақытты отбасы мен көпбалалы мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырғандар мен бірінші және екінші топтағы мүгедектер және жетім балалар 2%-бен баспаналы болады. Айтпақшы, аталған санатқа жатпайтындар төлем қабілетін растамай ақ үйлі болуға болады екен. Ол қалай? Айлығы жоқ адамдар да бар ғой бізде. Ал өтірік емес, бар.
Енді айлы көшесін растамай алатында мүмкіндік бар бізде. Ол енді жалпы тұрғын үй құрылыс жинақ банкы, отбасы банк, жалпы жинақ жүйесі ғой, бұл жерде ақша жинақтау керек. Ақша жинақтаған сайын оның жаңағыдай өзіндік бағалау көрсеткіші көтеріледі. Бағалау көрсеткіші көтерілген сайын ол несие пайызы да төмен бола береді. Сол себептен айтатын ақша жинақтау керек. Егер де мысалға мен үйін сатып алатын үйді мемлекет бағдарлама деп айтайықшы, мысалы мемлекет бағдарламаның 2 бөлмелі пәтер 8 миллион тұратын болса, 8 миллион мен 4 миллион 3 немесе одан да көп жылға жинап қоятын болсам, 4 миллионды 3 жылды, кемінде 3 жылды. Мен қалған 4 миллионын айлық көші үшін растамай 4 немесе 5% аламын. 5-10 мың теңге салып қойсам, осы мен болады ғой деген түсінік дұрыс емес. Жинақ жүйесі болғандықтан негізгі мақсат ол жинақтау. Мемлекеттік және өңірлік бағдарламалардан бөлек нарықтық жобаларда бар. Мәселен, кез келген адам өтініш беруіне болатын отау бағдарламасы. Талаптары отбасы банкінде ашылған депозиті 18 айдан кем болмауы керек. Шотында кемінде 1 миллион қаражат болуы керек. Сонда 20% алғашқы жарнамен 19 жылға 9%-пен беріледі. Айтпақшы, жеңілдетілген несиені тек үйлі болуға ғана емес, үйге жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін де алуға болады. Алайда ол жеке тақырып. Жөндеу демекші сюжет басында көрсеткен біздің кейіпкерлер жөндеу жұмыстарына қарыздамбай, артық шығынсыз-ақ өз үйлерін өздері жөндеген. Үйді алған кезде 6 ай бұрын ремонт жасалмаған болатын. Өте ескі, сол 90-шы жылдарда қалып кеткен дизайнмен болды. Біз келіншегіміз екеуміз бірге атсалысып осы жерде ремонт абайын таңдап, түс қағаздарын екеуміз бірге жасаған болатынбыз. Баршаңызға биыл үй бұйырсын, әр қазағым баспаналы болсын. Гүлдана Жұмаділ, Азат Байтемір, арнайы ел ақпарат үшін Тараздан. Сюжетте көрген бұл мемлекеттік бағдарламалар Таразда ғана емес, елдің өзге өңірлерінде де қол жетімді. Барлығында талап біреу. Ақша жинап, тиыннан теңге құрап, банкке алғашқы жарна құю керек. Статистикаға сүйенсек, 35 жасқа дейінгі 1 миллион 300 мың қазақстандық жеке баспанаға мұқтаж. Оның ішінде семейлік жастар да бар. Толығырақ келесі сюжетте. Тараздық әріптесім айтқандай, биылдан қалмай барша қазақстандық баспаналы болсын. Біздің семейде де бұл өзекті мәселе. Әкімдікте тұрғын үй кезегінде 14115 отбасы кезекте тұр. Араларында ұзақ жылдан бері бір шаңыраққа қол жеткізе алмай жүргендер көп. Тіпті күте-күте жеңілдетілген ипотекадан бас тартып, екінші деңгейлі жоғары пайызды кредитке кіргендер көп. Шынымен қарапайым халыққа баспаналу қиын ба? Сұрап көрелік. Сәлеметсіздер ме? Сізге сұрақ қояйықшы. Сіздердің баспаналарыңыз бар ма? Баспанамыз бар, мына кісінің баспанасы жоқ. Менде жоқ, иә, бірақ ипотека қазір депозит бар. Депозит қорында ипотекаға жиналып тұр. Ол иә, жалпы ипотека алған дұрыс па? Жоқ. Вообще ипотеканы алмаңыз. Бірақ ипотекаға алам болашағы. Дұрыс деп санайсыз, ипотека? Дұрыс деп санаймын, иә. Ипотека алу үшін қалтаң болу керек. Қалтаң болмаса, екі ортада бар жоғынан айрылып қаласың, не көресің? Студенттер жағын қарастырса жақсы болатын еді. Себебі қазір көптеген студенттер үй, квартира жағдары проблема болады. Иә, асылында осылай. Бүгінде екі қазақтың басы қосылса талқылайтын тақырып осы үй проблемасы. Қалада басты мәселе баспана, сондықтан үкімет халықты қолжетімді үймен қамтамасыз етуде бірқатар мемлекеттік бағдарламаларды іске асырып жатыр. Алайда бүгін бардым, ертең алдым емес. Оның өзіндік талаптары бар. Мәселен, Семей қаласының тұрғыны Гүлмира бұл үйін 8 жыл күткен. Біз бұған дейін жалдамалы пәтерде тұрдық. Сол кезде шіркін-ай, өз үйіміз болса ғой деп армандайтын едік. Міне, 8 жыл дегенде сол арман орындалды. Бізде отырғаным жолдасым, екеумізде мүмкіндігі шектеулі жандармыз. Зағиптар отбасы ретінде кезекке тұрып, 2-10-20 бағдарламасы бойынша баспаналы болдық. 2-10-20 бағдарламасына мүгедек бала асыраушы отбасылар, бірінші-екінші топтағы мүгедектер, жетім балалар және көп балалы отбасылар қатысады. Бұндағы негізгі ерекшелік жылдық пайыз мөлшері 2%, алғашқы жарна 10% және несиенің жылдары 20 жылға дейін бөлініп беріледі. 5-10-20 бағдарламасына басқа категориялар қатысады. Ол толық емес отбасылар, бюджеттік үйім қызметкерлері, сол сияқты категориялар қатысады. Бұндағы ерекшелік
жылдық мөлшері 5%, алғашқы жарна 10% және 20 жылға дейін бөлініп беріледі. Абай облысындағы халықты баспанамен қамтуда басымдық жастарға беріліп отыр. Мәселен, былтыр Абай жастары бағдарламасы аясында 40 жас азамат үйлі болған. Бағдарлама биыл тағы жалғасады. Оған 35 жасқа дейінгі әкімдік кезегінде тұрған мәдениет пен спорт, денсаулық сақтау салаларының қызметкерлері мен бақ өкілдері қатысады. Басты талап алғашқы жарна 10% болуы керек. Сонда қарыз 6%-пен беріледі. Жастар үшін бұл жақсы мүмкіндік. Одан бөлек өңірде жаңа ипотека, Қозгөрпеш Баян Сұлу жобасы іске асырылып жатыр. Жылдық үстемақы 5% ғана құрайды. Алайда оған тек Аягөз ауданының жастары ғана қатысады. Аягөз ауданында жастарымызға жаңа отба регионалдық бағдарламасы ашылды. Қозгөрпеш Баян Сұлу оған да 35 жасқа дейін жастарымыз қатысады. Бұл программамен де міндетті түрде Аягөз ауданының тұрғыны және тұрақты тіркеуі кезекте тұрған жастар қатыса алады. Қатысу үшін клиенттің атында депозит болу керек. Қалай болғанда да мемлекеттік ипотека тиімді, тек шарттары мен талаптарына сай келсеңіз болғаны. Жақында отбасы банк салымшылары үшін отау бағдарламасына құжат қабылдау жүрді. Енді міне Наурыз бағдарламасы да іске қосылды. Егер жеңілдетілген пайызбен қолжетімді баспана аламын десеңіз, алғашқы жарнаны уақытылы жинауыңыз қажет. Сонда үй алуға мүмкіндік көп болады. Әр қазақ баспаналы болсын. Сабин Әлібек, Мейіржан Кәрібжанов, арнайы ел ақпарат үшін Семейден. Сабина, ақпаратыңа рахмет. Баспана өзекті мәселе болғандықтан ел ақпарат ұжымы бағдарламаның алдағы сандарында үй алатын кезде нені ескеру керек деген тақырыпта пайдалы ақпараттар беріп отырады. Бізді қарай жүріңіз. Хабар басында да айттық. Өз үйіңде ас ішкен дәмді. Бірақ бүгінде сол тағам дайындайтын ыдыстардың кейбірі адам денсаулығы үшін аса қауіпті. Дәрігерлер солай дейді. Тефлон деген материалдан жасалған таба мен қазаннан ас ішкен адам аты жаман ауруға шалдығуы мүмкін. Қорқыныш тестіледі. Ендеше келесі бейне материалды қараңыз. Қазір жұрттың көпшілігі дұрыс тамақтануды, дәруменге толы құнарлы ас ішуді қолға алып жүр. Алайда ауру астан ғана емес, оны дайындайтын ыдыс аяқтан да пайда болуы мүмкін екенін бірі білсе бірі білмес. Әсіресе соңғы кезде өзгелден келетін жеңіл түрлі қазандарға сұраныс артқанын байқаймыз. Арзан, сапалы, түбі жабыспай, тамақ тез бісет, қысқасы ғажап қазан. Ғаламторды ашсаңыз болды, осы сарындағы жарнамалардан көз сүрінеді. Айтып-айтпай не керек, маркетинг халыққа өтіп ақтыр. Жылтыраған бұл ұдысты көргенде қызықпау мүмкін емес. Алайда... Зиян екені дәлелденген, расталған. Жаңадан алған кезімізде, егер ол ешқандай сырылмаса, сызылмаған болса, егер құпты пайдаланатын болсақ, негізінде оның ешқандай зияны жоқ. Және де ол жаңағыдай пештің үстінде ұзақ бір өзі жаңағыдай қатты қызып кетпеу керек. Егер қатты қызып кететін болса, немесе жаңағыдай сырылып жарылатын болса ғана, оның зиянды газдар бөліну қаупі бар. Мысалы, фазген деген сияқты, өте адам ағзасына зиян қосылыстар бар. Тефлоннан жасалған ыдыстар расында да жабыспайды, оңай жуылады. Онда дайындалған тағамда тез пісетін рас. Бірақ дәл осы материал адам денсаулығына аса қауіпті химиялық зат бөледі. Әсіресе жүкті әйелдер мен балалар үшін зиян. Тефлон ыдыстары, пластик, мыс, алюминий ыдыстары барлығы өзінің құрамынан зиянды улы токсиндерді бөліп шығарады. Адам организміне еніп, олар түрлі ауруларға, қатерлі ісіктің дамуына, өкпе, жүрек, бауыр ауруларына шалдықтырады. Және әйелдерді, ерлерді, бұлар репродуктивті денсаулығын төмендетеді. Әлем желіде жарнамасы жер жарған хит қазандардың саудасы қызықтырды. Сондықтан арнайы базарға бас сұқтым. Сөйтсек, нарықтар арасында да осы тауарға деген сұраныс жоғары. Түрлер қазақстанский бар, китайский бар и российский бар. Нау китайский, түбіне жабыспайды бірақ. Российский деген алюминиевый қазан болады. И китайский, қазақстанский болады, чугунный дейді. Осыларға сұраныс жоғары. Көбісі осын алады, жабыспайды, түбіт алмайды, плов күшті шығады дейді, шашырап деп сөйтіп айтады. Анаған жабыса деген кәрін қырамыз. Китайский көбісі түсінбейді де алады. Бірақ көпшілік ішінен шойын қара қазанға ас әзірлейтін келіндер де табылды. Сол бұрынғы қазандарды қолданамыз, ата-енемізбен тұрамыз. Мынандайларды тастатпаймыз, табаға салып ұстамыз тамақтарды. Микроволновка істетпейді, қарсы оған, газға істетпейді. Ану өтш бөлет дейміз, зиян дейді ғойды, білмеймін енді.
Жалпы мамандар ыдыстардың ішіндегі ең тиімдісі шойын қазан екенін айтады. Егер денсаулығыңыз жақсы болсын десеңіз, жеген асыңызға ғана емес, оны дайындайтын ыдысқа да аса мән берген жөн. Қысқасы, қайталап айтсақ, үйді қолдануға арналған қауіпсіз ыдыстарды таңдағанда, бірінші кезекте жасалған материалына және тауардың сертификатына аса мән беріңіз. Дегенмен нарықта небір түрлі ыдыс аяқ самсап тұр, ал таңдау жасау өз еркіңізде. Айдана Дүйсенбаева, арнайы ел ақпарат үшін Түркістан облысынан. Рас, таңдау жасау өз еркімізде. Дегенмен адам өмірі бәрінен қымбат. Оны әсіресе күнделікті осы миссияда жүргендер растайды. Жедел жәрдем жүгі ауыр, жанқияр еңбек. Ел ақпарат тілшісі Камила жедел жәрдем шақыртуға жедел жетеме зерттеп көрді. Вторая бригада сразу донесет. Работы не было? Все, записали вызов, приедем. Вы супруга, да? Телефонға тыныштық мамандарға маза жоқ, дерттен деген жанға, ажал мен арпалысқа адамға асыққан жүргізушімен дәрігер, минут емес секунд маңызды, кешіккен кешірілмейді, қарбалас, жанталас, талап қатаң, тәртіп қатал. Мұндағы картина 24-7 тәулік бойы осылай. Кезекті қоңырау түсті, бізде тілшілікті қойып, тіршілікке араластық. Қазір біз жедел жәрдем станциясының фельдшері Әсел Қаратайқызымен екінші санаттағы шақыртуға бара жатырмыз. Науқас қан қысымының көтерілуіне байланысты дәрігерлер шақырған екен. Жалпы қазір біз отырған автокөлік алғашқы медициналық санитарлық көмекті көрсетуге арналған барлық құрал жабдықтармен қамтамасыз етілді. Яғни дәрігерлер барған бетте науқасқа бірден алғашқы көмек көрсетіп, немесе қажет болған жағдайда адам өмірін арашалап, қажетті ауруханаға жеткізе алады. Жедел жәрдем жүргізушісі біздің бригаданы 7 минут ішінде көрсетілген мекенжайға жеткізді. Барса 40-тан асқан ер адамның кенет қан қысымы жоғарылап, өзін жайсыз сезінген. Мамандар тез арада алғашқы көмек көрсетті. Ем-дом шараларын жасады. Науқасты ауруханаға апаруға қажеттілік болмады. Жалпы облыс көлемінде күніне мұндай 850 шақырту түседі. Сонда шамамен бір бригада 12 сағатта 12-13 шақыртуға шығады. Осыдан ақ жұмыстың қаншалықты жүктемесі ауыр екенін пайымдай беріңіз. Оның үстіне барлығы қазір көргенде қалыпты жағдайда бейді, түрлі ауыр шақыртулар да болады. Бірінші санаттағы естісіз болады, ДТП деген авария дейміз ғой, сол пожар 10 минут. 10 минутта жетуіміз керек. Біз түсетініп, неше адам, пострадавший неше адам дейді, например, жол бойы кетіп бара жатқанда уже перчаткемізді киіп, бәрін дайындалып деген сияқты. Әсел Ысқақова Ақмола облысының тұрғындарына жақсы таныс. Өңірдегі тәжірибелі, білімді, көргені мен білгені, түйгені көп маман. 17 жылын жедел жәрдемге арнаған. Бала күнінен басты арманы адамдарға жәрдемдесу еді. Сол ақ арманы оны алдамады. Ысқақова Әсел бізде осы жедел жәрдемде 17 жылдан бері қызмет атқарып жатыр. Өте білікті маман. Өз осы 17 жылда ішінде бірнеше рет үй жағдайда, автосанитарлық көлік ішінде родида қабылдаған, нәтижелі реанимация шараларында жүргізіп жатыр. Өте білікті маман, жұмысына да өте жақсы қарайды. Әсел Қаратайқызы сынды мамандар шет ауылдар мен елді мекендерде тапшы. Әсіресе жас қызметкерлер облыстық жедел жәрдем қызметіне ауадай қажет. Бүгінде өңірде 40% жас мамандар жұмыс істейді. Жұмыс аса жауапты және қиын болғандықтан жастар жағы мұнда келуге жүрексінетін сияқты. Жұмысымыз өте қиын. Мысалы, қыс мезгілінде суық болады, көліктерде боранды кездер, қаланың шетіндегі үйлерге қиындау болады жету. Қатты тайғақ ауа райы болғанда, борандар болғанда жаяу жүрген мезгілдер болды. Сонымен қатар мас күйінде болған науқастар болады. Және тұрғын үйлері жоқ науқастарды қайда жеткізу, ауруханаға апаруға көрсеткіштері болмаса да қайда жеткізу керек деп сол кезде қиындау болады. Жалпы облыста жедел жәрдем көлігі жеткілікті және олар заманауи қажетті құрал жабдықпен толық қамтамасыз етілген. Қызметкерлер 2 жылда бір арнайы дәрістен өтіп отырады. Былайша айтқанда 5 аспап. Жалпы жедел жәрдем машинасындағы құрал жабдықтармен танысатын болсақ, менің қолымдағы мына құрылғы ауа қапшығы, яғни науқас ес-түссіз жатқан кезде оған фельдшерлер осы қапшық арқылы жасанды ауа беретін болады. Қазіргі жедел жәрдем машинасындағы аппаратының бәрі жұмыс істеуге өте қолайлы. Науқастың жалпы барлық айтамыз ғой, динамикасын дейміз, жүрек соғысын, қан қысымын, сатурациясын барлығын машина ішінде өлшеп, алғашқы көмекті жасап ауруханаға жеткіземіз.
Сын тезіне жиелі етін бұл салада қызмет ету екінің бірінің қолынан келмейді. Жұмыстың қиындығы өз алдына көміне адамдармен қызмет оларды қаштып жібереді. Балағат сөздер айтатындар да қорқытып жеке бастарына қауіп төндіретіндер де. Ол-олма тіпті жолға таласып қарапайым мәдениетті білмейтіндер де жетерлік. Енді медицина қызметкері болғасы, фельдшер болсын, дәрігер болсын, адам өмірін арашалап қалу, сапалы түрде көмек көрсету, сол адам өмірін құтқарып қалу. Сонымен көргенім жедел жәрдем халі бүгінде түзелген, материалдық база жеткілікті. Мамандар білімді шақыртуға жету 10 минуттан бастап 30 минут уақыт аралығында жылдам. Тек бір әттеген ай халықтың қызметкерлерге деген көзқарасы. Негізінде мұндағы әр маман адам өмір үшін күресуде. Оларда бір-бір үйдің қызы мен ұлы, біреуге аға, біреуге қарындас, оларда ана, оларда әке. Камила Абдельманова, арнайы ел ақпарат үшін, Көкшетаудан. Рахмет, әріптес. Жалғастырамыз білімге әркімнің ақ бар таласы. Алматыда оқушылар арасында олимпиада өтті. Жеңімпаздар Алматы логистика және көлік академиясының ректоры тағайындаған білім грантына ие болады. Білім гранты білімдіге беріледі. Мектеп оқушылар арасында өтетін жыл сайынғы олимпиаданың биылда көкжиегі кеңейіп, жүлде қоры көбейді. Сайысқа қатысушылардың қатары жыл өткен сайын артып келеді. Былтыр 200-ге жуық оқушы қатысса, биыл тіркелгендердің саны 500-ге жеткен. Олимпиада ОБТ форматында. Оны математика, физика, математика, информатика, математика, география пәндері бойынша оқушылар бақ сынауда. Талапкерлердің телефон мен шпаргалканы қолданбауларын мұндағы мамандар қатаң қадағалауда. Олимпиаданың мақсаты жалпы білім беретін пәндер бойынша мектеп бітіруші оқушылардың білімін бағалау және дарынды озат оқушыларды анықтау. Бізде 20 ректорлық грантымыз болады. Сол 20 грантты ұтып алған балаларымызды біз сол мектептердің іс-шараларына барып, сол гранттың сертификаттарын біздің мұғалімдер, сонымен агит бригадамыз бар, сол агит бригадамыздың балалары барып өздеріне ұсынатын болады. Ақтоты Жұмабек, Алмас Әбдішев, арнайы ел ақпарат үшін Алматыдан. Осы аптада Қазақстан халқы бірлік күнін тойлады. Білмеймін неге екен, осы мереке сондай жанға шылы. Ауылда әлесінде көршім Хаяттың отбасы мамырдың бірінде ұлттық киімдерін киіп, алаңға шығып концерт қоятын. Мен бала балғын оның өнеріне тамсанып, қол соғатынмын. Содан ба бұл мереке сол кешегі бала күнді есіме салады. Бір шаңырақтың астында тату-тәтті ғұмыр кешіп жатқан қаншама ұлт, қаншама тағдыр бар. Әр өңірден әріптестерім арнайы сюжет әзірлеген еді, бірге көрейік. Қазақ батыр елін жерін жақтаған, қазақ қызы ар намысын сақтаған. Осы елде туғаныма қуанам, мен де енді қазақ қызы болалам. Қазағымның кең байтақ жерінде мен әлі талай биік белесті бағындырам. Алғашқыда редакциядан осы Сабина Паг есімді кәріс қыздан сұхбат аласың деген тапсырма түскенде, несін жасырайын, кәріс киносындағы қыз бейнесі көз алдыма келді. Алайда өзге ұлттың қаршадай қызының қазаққа деген махаббатын, қазақ жеріне деген сүйіспеншілігін, ел мен тілге деген құрметін көргенде, кәрістің қызы деуге бір түрлі қимай қалдым. Апамнан естігенімді айтып берейін енді. Мен негізінде нақты біле бермеймін. Апамның айтуы бойынша үш кемемен келген, үш кеменің екеуі сол Еділ бойымен келе жатқан кезде екеуі батып кеткен. Сырдарияға тек қана бір ғана кеме жеткен. Ол жерде менің апам мен және де туысқандары болған. Жалпы солай келіп, сол жерге қоныстанған, сол кезде біздің қонақжай қазақтарымыз қол ұшын созып көмек берген. Және де апамның әрдайым айтып отыратын өсиеті бізге деген, осы елдің суын ішіп, нанын жеп, білімін алған соң осы елде адал қызмет етіңдер деген. Қазақ қонақжай халық, қазақ ағайыныма алғыс айтам деген кәріс қызының шын жүрегінен шыққан бұл жылы сөздерін естігенде, біз де оған алғыс айттық. Ол алғыс қараөлеңді жат қоқып, ақын жазушыларымызды аузынан тастамай сөздің жүйесімен киесін ұғынған үшін. Ол алғыс қазаққа қызмет еткен үшін. Ол алғыс елімізбен жерімізді
құрметтеген үшін болатын. Бірінші мамыр бірлік күнімен барша қазақстандықтарды шын жүректен құттықтаймын. Елімізде болып жатқан осындай бір апаттардан тезірек сиіліп, еліміздің аман болғанын қалаймын. Біздің елімізде бейбітшілік орнаған заман, және де сол заман әрі қарай өркендеп көркейе бергенін қалаймын. Шымкентте тұратын корей қызы Сабина сынды Қарағандыда тұратын орыс ұлтының жігіті Владислав та қазақты жанындай жақсы көреді. Орыс деген тек ұлты демесеңіз, жаны қазақи дүниелерге жақын, тілі де, үні де, тіпті кигені де қазақша. Ал Абайдың қара сөздерін жатқа айтқанда алдына жан салмайды. Тірі адамның жүректен аяулы жері болама. Қазақтың жүректі кісі дегені, батыр кісі дегені. Оннан басқа жүректің қасиеттерін анықтап біле алмайды. Рахымдылық, мейірбандылық, әр түрлі істе адам баласын өз бауырым деп, өзіне ойлағандай, оларға да болса игі еді. Демек, бұл жүректің ісі. Жарық көрмей жатсаңда ұзақ кентілім, таза, терең, өткір, күшті кентілім. Тарап кеткен балаларыңды бауырыңа, ақ қолыңмен тарталарсың. Мына қыздардың әңгімесіне ездер салыңызшы. Қазақ тілін кішкентай кезімнен жақсы білемін ғой. Мен тіпті қазақ тілі деген өлеңді де жаттап алдым. Дұрыс, қазақ тілін қалай үйрендің? Университетке тақап қалдық. Қазір жеткен соң мен саған кеңінен айтып берейін. Жүр, сабақ басталады қазір. Сабина мен Владислав сынды замандастарының ізін жалғаған әзірбайжандық бойжеткен Бриллиант Алиева Қарағандыда тұрады. Жалпы қазіргі таңда қазақ тілінде сөйлеу сәнде ғой. Сондықтан мен өзімнің ата-анама, мектептегі қазақ тілі пәні мұғалімі Жаркеева Гүлназ Бекетовнаға алғысымды айтқым келеді. Әрбір Қазақстан азаматына айтарым, біз осы Қазақстанда туып өскендіктен қазақ тілін білу, үйрену бұл біздің парызымыз. Қазақша ойлайсыз ба? Я, қазақ тілінде ойлаймын. Қазақтармен араласып қиын емес пе? Қиындықтар болады, егер орысша қосылса. Орысша түсінбейсіз? Білем, түсінбеймін. Ал бұл өзін астаналықпын деп таныстырған араб жігіт. Оның оқиғасы тіптен қызық. Алдыңғы кейіпкерлердің тағдырына мүлдем ұқсамайды. Себебі ол біздің елде туып өспеген. Ата-анасы да өзі де араб ұлтының өкілдері. Бірақ тұрған да туған да жері Франция мемлекеті. Абдуллахқа Қазақстанға келуге спортшы Елдос Сметовтің өнері себепші болыпты. Қазақстанда бір танысы, бір туысы болмаса да, қазақ жеріне ерекше қызыққан. Қазақ қандай деп интернеттен көп іздеп көп оқыған. Ат пен садақ ату өнері оны ерекше баурап алады. Сол себепті бірақ күнді виза ашып, қазақ жеріне уақытша қоныс аударады. Бір ауыз сөз білмеген ол небәрі 4 айда қазақ тілін оп-оңай үйреніп алады. Мерімді, қонақжайлы деген адамдар сөн білімді. Әсіресе кәсіп арқылы. Мысалы үшін сол көп айтамын. Қазақстанға келген кезімде мен таң қалдым, себебі адамдар өзі кесіп ашады, жасады, бөлінесе оны қолмен жасағысы келеді, а Францияда олай емес. Олар өзі айлық алады, болды, өйге қайтып келеді, аптасына 40 сағат, 35 сағат болды, бітті. Ал баулар бар ғой, ол есу деген кесіп ашады, мынандай ашады, 60 сағат аптасына жұмыс істейді, енбек көр. А Францияда айтады, қазақтар жалқау деп айтады кейбір. Ай, онда емес, мен айтамын оларға, Францияға кел, шын жалқау адамын келесің ғой. Сюжетте көрсеткен әр кейіпкердің ұлты да, тағдыры да әр түрлі. Бірақ оларды біріктіретін бір нәрсе бар. Ол Қазақстанға деген махаббат, ол қазақ елі мен жеріне деген құрмет. Тәуелсіз елімізде бұл мейрам 1996 жылдан бастап тойланады. Бұл күні ән айтылады, би биленеді, Қазақстан көп ұлтты мемлекет. Елде 130-дан астам ұлт пен ұлыс өкілдері бір тудың астында тату тәтті ғұмыр кешіп жатқанына әріптестерімнің сюжеті дәлел. Осы бірлігіміз мәңгі жарасын тапсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келесі аптада дәл осы студияда қайта кездескенше.